сәлеметсің бе? Бүгінгі сабағымызға қош келдің. Бүгінгі сабағымызда М дыбысы және әрпімен танысамыз. Оқылым, жазылым және дыбыстық талдау мен қызықты тапсырмалар орындаймыз. Сәлем балақай, мен М әрпімін. Мәшине, маймыл, мысық, моншақ сөздерінде кездесемін. Арнамызға тіркелуді ұмытпа. Бұл М дыбысының бас және кіші әрпі. Мысық сөзі М әрпінен басталады. М дыбысы үнді дауыссыз дыбыс. Оны көк түспен белгілейміз. Келесі суретке назар аудар. Қамшы. Қамшы сөзінде М дыбысы сөздің ортасында тұр. Буынға бөліп көрейік. Қамшы. Екі буын. Келесі суретте не көріп тұрмыз? Дұрыс айтасың. Мәшине. Мәшине сөзінде М дыбысы сөздің басында тұр. Қане буынға бөліп көрейік. Мәшине. Үш буын. Қалам. Қалам сөзінде М дыбысы сөздің соңында тұр. Қане буынға бөліп көрейік. Қалам. Екі буын. Яғни балалар, М дыбысы сөздің басында да, ортасында да және соңында да кездеседі екен. Оқылым. Менімен бірге қайталап оқы. Ма. Мата. Мата. Мойнақ. Мойнақ. Шам. Май. Маймақ. Том. Мол. Жарайсың, сенің қолынан бәрі келеді. Жазылым. М әрпін жазып көрейік. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Керемет. Ойлан тап. Мына сөздердің қайсында М әрпі кездеседі? Дұрыс айтасың. Алма, құмыра, балмұздақ, қалам сөздерінде кездеседі екен. Суретке қарап сөйлем құрап көрейік. Балаға есім ойлап тап. Ол не істеп отыр? Мысалы, Арнұр алма жеді. Ол суретін салды. Енді сен құрап көр. Керемет, жарайсың. Бүгін біз М әрпімен және дыбысымен таныстық. Сен сабақта өте белсенді болдың. Келесі кездескенше қош сау бол. Арнамызға тіркеліп, лайк басуды ұмытпа.